Сәлем достар! Сәлем достар, қалайсыздар? Біздің каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Біздің каналды қолдап кетіңіздер. Біздің каналда бүгін жаңа видео. Қандай видео? Тығылмашақ! Тығылмашақ ойнаймыз. Тығылмашақ ойнаймыз. Тығылмашақтың ерекшелігі, бізде тығылмашақты Айша іздейтін болады. Біз Кәусар, Айлин үшеуміз тығыламыз, ал Айша іздейді. Ондай болса бастаймыз. Бізбен бірге болыңыздар, достар, қызық болады деген ойдамыз. Достар, Айша іздеуге дайынсың ба, Айша? Иә, дайынмын. Айша осы жерде өзінің бөлмесіне отырып 100-ге дейін санайтын болады. Біз мына жақта тығыламыз. Ал давай, Айша, баста, біз тығылып бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, мен бірінші. Кашанай, бері кел. Кашанай, қайға тығамыз? Кашанай. Тоқта бірінші. Айшаның есігін жауып кетейін. Айша, сен есігін жауып кетемін мен. Көріп қоймас үшін Айшаның есігін жауып кеттім да. Так, осы комнатаға тығыламыз ба, Кашанай? Кашан, осының ішіне тығасың ба? Өткен жолда осының ішіне тығылған. Тақтай тұр, Кашан, Кашан. Осы жерге тығасың ба? Ал достар, Кәусарды мен осы жерге тығып қойдым. Өткен жолда осы жерде тығылған болатын, білесіздер, бұл жолда тағы да осы жерге тығыламын дейді. Бұл кішкентай енді так. Есігін жауып қоямыз, көрінбеді былай айтқанда. Енді мен қазір Айлинді тығатын боламын. Кәусарды тығып болдым, достар. Енді Айлин екеуміз тығыламыз. Қай жерге тығыламыз, қызым? Іздейік тығылатын жерді төменге. Ал давайте мен, достар, бірінші Айлинді тығамын, сосын өзім тығыламын. Мына жақта Айша санап жатыр, дауысын естіп жатсыздар ма? 49 айтылып кеттік, Айлин. Мына есіктің артына тығып қойсам көрініп қаласың ба, Айлин? Мына жерге тығса көрініп, кән тұршы, тұршы, артына тұршы. Жоқ, көрінбейсің, Айлин. Айлинді мен мына есіктің артына тықтым. Енді мен өзім тығыламын, достар, қазір. Айлинді тықтым, енді өзім тығылуым керекпін. Қай жерге тығылсам болады екен? Айлин, Айша ар жақта әлі санап жатыр, алпыс, алпыс бес деп. Так, мен мына жерге тығыла салмаймын, мына кісілер. Мен так, мына шифонердің ішіне кіріп алсам, осының ішіне кіріп алсам, таппайтын шығар деп ойлаймын. Осының ішіне қарай тығылып аламын қазір мен. Мына жерге сиіп кетемін, мен есігін жауып аламын, отырамын осы жерде. 90, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Достар, біз санап болдым, мен қазір шығамын. Сондықтан Айлин, мама ойнаймыз. Айлин, Кәусар, мама бар. Мен болса алдын жауында Айлин өтті. Ол кезде мама санады, бүрін мен санайтын боламын. Достар, куки жоқ. Жоқ, есім жоқ. Раққада жоқ. Достар, есім жоқ екен, мен болса яққа жүрмін, сондықтан есім жоқ екен. Біз болса енді қандай комкаға бар екенімізді білмейміз. Сондықтан лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Естім жоқ мұнда. Мұнда естім жоқ. Ешкім жоқ. Сондықтан біз болса басқа жаққа көреміз. Жаққа қайтадан көріп кетейін. Жаққа да жоқ. Сондықтан ешкім артында естім жоқ. Жаққа мен бөлмеме естім кірмейді, мен санадан бөлмеме. Сауда. Естім жоқ. Мұнда да жоқ. Достар, бояққа да естім жоқ, қаппан. Есімді қаққан жоқпын. Қиын жерде апасы не деді. Мен бірақ есігімді қағып жатқан жоқпын. Сондықтан әрі мынау мына қайтадан бір көре салайын. Есігім жоқ. Ана жаққа бір шоу беріп жатыр. Мына жаққа көрейікші. Есігім жоқ, сондықтан мен сығай бұл комкада есігім жоқ. Мен болса қаппадым есімді. Мына жаққа бір көре салайыншы мен. Мама! Иә, тауып алдым. Достар, мен шықтым ойыннан, мен тауып алдым. Орында ең басқа орын іздей берейін. Достар, біз музыкада кукинан көре салайық. Есім жоқ ана жаққа. Бұғада нан ісінсе. Егер бұл жаққа да есім жоқ. Нан астын көреймісі. Бұл жаққа да жоқ. И сондықтан нанның артын көрейік. Кашинай капудан жоқ. Кашинай фабрикер. Кашинай ойынды ұтты. Сондықтан Кашинай. Бұны не істеп жүрсің? Не жаққа жүр екен ғой, мен бұны іздеп жүрсем. Қашан келіп алдың? Қашан келдің, Кашон? А, Кашинай? Қашан келдің? Сондықтан бұл ойында Кашинай фабрикер бұл ойында. Мама бірінші шықты, Айни екінші шықты, Кашинай үшінші шықты. Кашинай ұтты бұл ойында. О, шықсам, мынаға кебапқа қайқаран. Я, Кашин. Кашинай кебаптан соң сабаққа мен білмеймін да бұл жерден. Асыға кетіп қалса бұл кебап. Достар, бүгін тығылмашақ күшті болды. Айша бізді бәрімізді күшті қылып тапты. В общем, сіздерге ұнады деген ойдамыз. Егер ұнап жатса, көп просмотр болып жатса, келесі жолы бізде Айлин іздейтін болады түсіріп. Бүгінгі ойында жеңімпаз Кәусар болды. Кәшен, сен жеңдің ғой? Әні, Кәшенай жеңді. Өткен жолы бізде победитель Айлин болған. Осы жолы Кәшенай болды, иә. Исатай да қосылды әні бізге. Ал достар, осымен біздің ойынымыз аяқталды. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.